армысыздар, ал орнасында жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Аслан Бехмет алдымен аңдатпа. Жаңа оқу жылының басталуына небәрі 2 аптадай ғана уақыт қалды. Ата-аналар балаларын мектепке жинауды бастады. Бір баланы толық мектепке дайындау үшін қанша қаражат керек, бұл туралы мен Мәдина Ерқызы баяндаймын. Онлайн-платформа арқылы жұмыс жасаушыларға пилоттық жоба іске қосылды. Ендігі интернет-платформаларда жұмыс жасаушылармен қатар берушілер де салық төлейді. Пилоттық жоба неліктен жүзеге асырылып отыр? Таксистер мен көлігерлерін жауабағандай болмақ. Толығырақ Дәуіт Байғосын сюжетінен. Қостанай қаласының инфрақұрылымын дамытуға биыл қанша қаржы бөлінді? Қандай ескертпелер бар? Облыс әкімі қоғамдық көлікпен қандай нысандарды аралады? Толығырақ бүгінгі шығарылымда. Қостанай облысында қосымша өрт сөндіру бөлімдері қашан ашылады? Қостанай облысына жұмыс сапарымен төтенше жағдай вице-министрі Мереке Пішінбаев келді. Өңір тұрғындары депутаттармен және еріктілермен кездесіп, маңызды деген сұрақтарға жауап алды. Соның ішінде ең жиі көтерілетін мәселелердің бірі өрт сөндіру бөлімдері мен техниканың тозуы. Министрдің жауабы қандай? Қостанай облысында тұрғындар санына сәйкес норма бойынша 42 өрт сөндіру бөлімдері болуы тиіс. Алайда қазір олардың саны 27 ғана. Министрдің айтуынша бұл тікелей қаржыландыру мәселесі. Бүгінде жоспарда облыс бойынша 6 жоба бар. Олардың бірі Заречный ауылында салынуы тиіс өрт сөндіру бөлімі. Поселок Заречный. Заречный ауылы, ол жерде бір өрт сөндіру бөлімі болу керек. Қанша жылдан бері айтып келе жатырмыз. Құр сөз айтылатыны керек. Ойластырамыз, жоспарлар жатырмыз деген. Қашан жүзеге асады? Не хватает на сегодня 15 пожарных депо. Қостанай облысында 15 өрт сөндіру бөлімі жетпейді. 35%-ға нормадан кем. Алдағы 5 жылда 2 жоба Қостанай қаласында. Облыс бойынша 4 жоба қолға алынып жатыр. Инвест жоба бойынша қаржыландырудан өткен дегенмен баяу жүріп жатыр. Мәселе облыс әкімімен талқыланып жатыр. Нақты Заречный ауылы бойынша жобалық сметалық құжаттар жасалып жатыр. Халайда құрылысы үшін қаржыландыру көзі әлі белгісіз. Сондай-ақ кездесуде қаладағы жаңадан салынған шағын аудандардың қауіпсіздік ережелеріне мүлдем сай емес екендігі де көтерілді. Жолдар тар, техника сыймайды. Я тоже вижу, что проезд очень плохой, и мы. Жолдар өте тар. Кейде оқу жаттығу рейдтерін жасаймыз. Өту діттеген жеріңе жету өте қиын. Көп қабатты ғимараттағы өрт сөндіретін автобаспалдақтар бар. Оларды кейде орнынан қозғап бұрышын өзгерту керек болады. Ол үшін 6 метр жер керек. Бізде үй арасы 2-ақ метрден. Мұндай оқылықтың себебі 2014 жылдан бастап нысандардың мемлекеттік қабылдаудан төтенше жағдайлар қызметкерлерін алып тастаған. Сондықтан осы уақытқа дейін барлық құрылыс өрт қауіпсіздік ережелерін өрескел бұза отырып салынып келген. Қазір парламентте азаматтық қорғау туралы заңға өзгеріс енгізу қарастырылып жатыр. Яғни мемлекетті қабылдау кезінде ғана емес, құрылыс басталмай тұрып, жобасы жасалып жатқан кезде төтенше жағдай қызметкерлері қатысатын болады. Сондай-ақ кездесуде өрт сөндірушілер мен құтқарушылардың жалақысы, зейнетақыға шығу, тозығы жеткен техника мәселелері де талқыланды. Вице-министр бұл сұрақтардың барлығы жақын арада өз шешімін табуы тиіс деді. Валерий Тошев, Мәдина Ерқызы, Алау телеарнасы. Биыл Қостанай қаласының инфрақұрылымына өткен жылмен салыстырғанда көп қаражат бөлінген. Атап айтқанда жылу, ауысумен қатар жол мәселесі де шешімін тауып келеді. Биыл сондай-ақ қала орталығына шалғай көшелерге де назар аударылған. Бұл туралы облыс әкімі Құмар Ақсақалов журналистерге берген сұхбатында баян етті. Қостанай қаласының инфрақұрылымына биыл 178 миллиардқа дейін қаражат бөлініп отыр. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 2 есеге артық. Ал жаңа асфальт жабындыларын төсеуге 4,4 миллиард теңге қарастырылған. Бір анығы, биыл 65 көше жөндеуден өтеді. Жұмыстардың қазір 80% аяқталған. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов жөндеу көрген көшелерді қоғамдық көлікпен аралап қайтты. Әкиметке арнайы тапсырма берілген еді. Орталықтағы ғана жолдарды жөндемей, ең біріншіден жаңағы сол шетте, қаланың шетіндегі жолдарды қалпына келтіру керек. Әрине, мінекей соны көріп отырмыз. Әрине, бұл жұмыс келесі жылы да жалғасатын болады. Облыс әкімі өл басында Шипина көшесінің құрылыс жұмыстарымен танысты. Асфальты төселген көшенің енді брусчаткалары салынбақ. Облыс әкімі жөндеу көріп жатқан көшелерде кәрізқұдықтарының жер бетіне шығып тұру нормаларын сақталуын қадағалау керек екенін де ескерте кетті. Кәрізқұдықтарды обслуживаниедағы жүрген шаруашылықтар өздері қалпына келтіру керек.
Облыс әкімі қала бойы сапарында 4 бірден нысанның жөндеу жұмыстарымен танысты. Оның бірі қаламыздың сырт жағындағы айналма жол, оның бойында 74-ке жоу кәсіпорын өз шаруаларын дөңгелетіп отыр. Бұған дейін кәсіпкерлер Дөненбаев көшесінен кейінгі жолдың сапасы нашар екенін айтқан болатын. Енді жол салынып асфальт төселді. Одан бөлек облыс әкімі Береке мен әуежай шағын аудандарын қосатын жаңа жол құрылысына табан тіреді. Алдағы уақытта веложолақ пен бағдаршамдары қойылып, екі ауданды біріктіретін жол ашылмақ. Хамза Нұрпейісов, Виктор Ваташ, Аслан Бехмет, Алау телеарнасы. Кәсіпкерлікті дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жобасы аясында биыл 577 жұмыс орнын ашу жоспарлануда. Жыл басынан бері қазіргі күнге дейін облыс орталығында 453 жұмыс орны құрылды. Ол жылдық жоспардың 78% құрайды. Жыл басынан бері облыс орталығында жұмыссыздық деңгейін азайту мақсатында жауапты сала мамандары өздерінің жүзеге асқан жоспарларын жіп кетізді. Келтірілген мәліметтерге сүйенсек, әлеуметтік жұмыс орындарына жоспар 60 адам болса, іс жүзінде 75 адам орналасқан. Қоғамдық жұмыстармен 181 адам қамтылған. Күміш жас жобасы бойынша 100-ден астам жаңа жұмыс орны пайда болып, жылдық жоспарды көрсеткіштер мерзімінен бұрын орындалып келеді. Плановые показатели по созданию рабочих. Сонымен қатар жастар тәжірибесі жобасы аясында жұмыс орындарын құру бойынша да тиісті міндеттер орындалып келеді. Жоспарда 129 жұмыс орны көрсетілсе, осы күн нақты жұмыс орны 36 жас маман орналасты. Ұрпақтар келісім шарты бойынша 2 жұмыс орны ашылды. Аталған жобаларға жоғары оқу орындары мен колледж түлектерінің жіберілуіне байланысты жыл соңына дейін міндетті межеге жетеміз. Жұмыссыз тұрғындарды еңбекпен қамту мақсатында мемлекеттік бағдарламаларға да көңіл бөлінуде. Ұлттық жобалар шеңберінде қуатты өңірлер ел дамуының драйвері. Білім алған ұлт, цифрландыру, ғылым және инновациялар есебінен технологиялық серпін және басқа да жобаларды қоса алғанда барлығы 1135 жұмыс орнын құру жоспарланып отыр. Одна из задач это из создания жаңа бизнес идеяларды іске асыруға мемлекеттік гранттар беру шеңберінде жаңа жұмыс орындарын құру бағытында басымдық беру керек. Жоспар бойынша 26 адам міндеттелсе, бүгінде 11 адам екі қолға бір күрек тапқан. Жастарға шағын несие беру бойынша түсіндіру жұмыстарын көптеп жүргізу керек. Жаңа жобалардың іске асуы экономика үшін де тиімді. Тұрғындардың тұрмысын түзетіп, өмір сүру сапасын арттыру тұрғысында жауапты сала мамандары тиісті міндеттерді атқарып келеді. Жаһандану заманында бұқараға бұйығып жатып, тойық тіршілік кешуге болмайтынын түсіндіріп, мемлекеттік бағдарламаларға қатысып, белсенділік танытуға шақырады. Өйткені жұмыссыздықпен күрес ел дамуына қосылған үлес. Алексей Краснов, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Облыстың 17 аймағында әлі күнге дейін иесіз ит мысықтар аулау қолға алынбаған, себеп стерилизацияға жауапты алматылық мердігер компания өз міндеттерін орындамай отыр. Ал аулау, уақытша ұстау, стерилизация мен учиптеу бір мезгілде орындалуы тиіс, яғни бір компанияның жауапсыздығы қалған үшеуінің қолын байлайды. Облыстық ветеринария басқармасы жауапсыз ұйымды сотқа берді. Бірінші қыркүйектен бастап үй жануарларын чиптеу басталады. Олардың ішіне иесіз ит мысықтар да кіреді. Алайда бүгінде бүтін бір облыста тек Қостанай, Рудный және Тобыл қалаларында ғана тиісті жұмыстар атқарылып жатыр. Қалған 17 қала мен аудандарда бұл іс тұралап тұр. Себебі стерилизацияға жауапты алматылық компания жауапсыздық танытып отыр. Мердігерге біз сотқа шағым түсірдік. Осы 18 тамызда сол сот отырысы болады. Осы жаңағы мердігер бойынша. Үш ай бойы олар договорға қол қойғаннан бері жұмысты істеген жоқ. Содан біздің аудан қалаларда жұмыстар тоқталып тұр. Бұның зиянын баласының қауіпсіздігіне алаңдап отырған тұрғындар да иесіз қалып, ретсіз көбейіп жатқан жануарлар да тартып отыр. Іс жүзінде қазір бұл жұмыспен тек еріктілер ғана айналысуда. Солардың бірі Ольга Соловьева. Ол бұл мәселенің шешімі мердігер компанияның жергілікті болуы дейді. Мы выходили и предложение на городской акимат, областной. Біз бұл мәселе бойынша қала облыс әкімдігіне жүгіндік. Турасын айтқанда бұл саланы толық бизнеске ғана жүктеп қойды. Яғни қомақты қаражатты көрген кезгелген кәсіпкер бұл салаға мүлдем қатысты болмаса да үлесте болғысы келеді. Ветеринария басқармасы сот процесінің әлі қанша уақытқа созылатыны белгісіз дейді. Одан бөлек жаңа мердігер тауып, қайта байқау жариялаудың өзі айлап уақыт алады. Сондықтан иелері қаңғыртып жіберіп, салдарынан ретсіз көбейіп жатқан жануарлар мен әзірге тек еріктілер ғана айналысып жатыр. Екпе стерилдеуге қаржы өз қалталарынан шығады. Алексей Краснов, Мәдина Ерқызы, Алау телеарнасы.
Ендігі шағын кәсіпкерлермен қатар жұмыс берушілерге де салық салынады. Облыстық кірістер департаменті қызметкерлерінің айтуынша, пилоттық жобаның мақсаты азаматтарды әлеуметтік пакетпен қамтамасыз ету. Толығырақ Дәуіт Байғоновтың сюжетінен. Еңбек министрлігінің статистикасы бойынша бүгінде онлайн платформа арқылы табыс табушылар елімізде 500 мың адамды құрап отыр. Оның бірі Дінмұхамед Жақсылықов. Такси қызметіне жұмыс жасап жүргеніне 2 жыл болған. Аталмыш пилоттық жоба жайлы жақында ғана естіген. Айтуынша, әлеуметтік пакетпен жұмыс жасау ыңғайлы, алайда тиімсіз деп отыр. Пилоттық бағдарламаларды естідім. Алайда біздер ресми түрде жұмыс істесек, жаңағы оның ішінде проценті бар, налогы бар. Солардың кесірінен біздің табысымыз азаяды. Менің ойымша, бұл мен үшін тиімсіз. Жаңа салық кодексінің міндеті әлеуметтік құқықты теңестіру деп отыр жауаптылар. Себебі онлайн платформамен жұмыс жасаушылар медициналық сақтандыру мен зейнетақыдан қағылған. Интернет платформаларды пайдаланушыларға салықтандырудың өзге тәртібін қолдану бойынша пилоттық жоба Қаржы министрлігімен 2023 жылдың қаңтар айындағы бұйрығымен бекітілген болатын. Цифрлық платформа бұл жағдайда тұтынушы мен қызмет көрсету арасында делдал ретінде әрекет етеді, алайда олар жұмыс беруші ретінде танылмайды. Сондықтан азаматтар интернет платформалар арқылы қызмет алған кезде олар әлеуметтік қорғаусыз қалады. Бүгінде мемлекеттік кірістер комитеті бірнеше онлайн платформалармен келісімшарт жасап отыр. Пилоттық жобаға қатысу үшін пайдаланушы тек жеке кәсіпкер ретінде ғана тіркелсек жеткілікті. Тиісті цифрлық платформа салық төлемдерін өзі есептейді. Мы, допустим, же вызываем такси и... Біз такси қызметіне төлем жасағанда бізге мобильді қосымша арқылы чек келеді. Яғни онлайн платформада жұмыс істейтін жеке тұлғада салық төлемдерін қалай жасаймын деген сұрақ туындамайды. Ол қызметтерді платформа өзі атқарады. Пилоттық жобаның артықшылығы осыда. Аталмыш пилоттық жоба ерікті түрде жүргізіледі. Алайда жеке тұлға онлайн платформада жеке кәсіпкер ретінде жұмыс жасамаса әкімшілік жауапқа тартылады. Жауаптылардың айтуынша, шілде айында пилоттық жобаға тек бір ғана тұлға тіркеліпті. Хамза Нұрпейіс, Нұрдәулет Абдуахит, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Жаңа оқу жылының басталуына 2 аптадан аз уақыт қалды. Жылдағы дәстүр бойынша орталықта мектеп базары 1 тамыздан бастап жұмысын бастады. Ата-аналар балаларын мектепке дайындап жүр. Биылғы оқу құрал бағасы қанша? Бір баланы киіндіру қаншаға шығады? Мадина Ерқызы сауда барысын байқап қайтты. 1 қыркүйекке дейін санаулы күндер ғана қалды. Ата-аналар балаларын мектепке дайындауды бастап кетті. Жылдағы дәстүр бойынша орталықта мектеп базары ашылған. Мұнда оқу құралдарынан бастап, мектеп формасы, аяқ киім, бантигіне дейін сатып ала аласыз. Сатушылар бағалар биыл 1000-2000 теңгеге өскен деп отыр. Биылғы сарафандар 6000-нан келді бізге. Блузкалар 4000 манайында алуға. Қыз баланы жалпы 120 мыңға киіндіруге болады. Бантигі бар, гольфі 25 мыңға. Гольфик, бантик, блузка, форма сол 25 мың манайына келуге тиісті. Ал ер балалардың мектеп костюмдері 15-25 мың арасында. Бағалары қай елдің өндірісіне екеніне байланысты. Өткен жылғы товарлардың бағасы арзанырақ болғандықтан олар бірден өтіп кеткен. Костюмы на мальчиков по 15. Ұлдарға арналған костюмдер 15 мыңнан 16 мыңға да бар. Сондай-ақ жиделер бағасы 4 мыңнан басталады. Спорт костюмдері 5-6 мыңға сатылып жатыр. Ал мектеп сөмкелерінің ең арзаны 4 мың. Сапасымен үлгісіне қарай 10 мың теңгеге дейін жетеді. Оқу құрал бағаларына келер болсақ, жасыл дәптерлер 30, ал қалыңдары 300 теңгеден басталады. Толық сауда жасасаң шамамен бір оқушыға 10 мың теңге кетеді. 150 мың теңгеге бәрін аламыз деп үміттенеміз. Бағалар әртүрлі, өндіретін еліне байланысты. Сатушылардың айтуынша, бағалар биыл 1000-2000 теңгеге көтерілген, ал кей тауарлардың құны сол қалпы. Ата-аналардың сөзінше, шамамен бір баланы мектепке дайындау үшін 70 мың теңге жеткілікті. Сондай-ақ, саудагерлер жылдан жылға базарға келушілердің саны азайып бара жатыр дейді. Себебі көбі онлайн дүкендерден немесе тапсырыспен алдыртады. Хамза Нұрпейісов, Мадина Ерқызы, Алау телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар Легосымен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.